Әр апта сайын «Өнер әлемі» бағдарламасы ел арна көрермендерін театр және кино саласының елеулі оқиғаларымен сүйіншілейді. Отандық киноиндустрияның құнды туындыларын, сахна сырларын, суреткерлердің сұхбатында осы жобадан көре аласыздар. Бүгінгі шығарылымда Мұхтар Әуезов атындағы театрда тер төгуді армандайтын өнерпаздар үшін әкем театрдың әйгілі суреткерлерінен кеңес. Еуразия ұлттық университетінің шаңырақ театры. Мамандықпен емес, махаббатпен еңбектеніп жүрген жас театрдың тыныс тіршілігі. Театр – мәдениеттің ордасы, руханияттың ошағы. Сырттай жұмбақ, іштей тылсым әлем. Түсінген сайын терең, ұғынған сайын ұлы өнер. Ал осынау театр өнері жайлы сол мекен тұрғындарының ойығандай. Арманға дейінгі және оған жеткеннен кейінгі жүрек үні қандай болуы мүмкін? Театр деген ол мүлден бөлек әлем. Өте жоғары дәрежедегі мәдениет саласы. Сондықтан мен үшін өте қиын және өте бір жақсы көрсететін жұмыс. Театрға келсе де қай салаға барса да нақты бір мақсат керек және сол мақсат жолында аянбай еңбек ету керек шығар. Жақсы көретін жеріміз осы қара шаңырақ. Иә, қазақ өнерінің қара шаңырағы Мұхтар Әуезов атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық драма театры қаншама буынның маңдай тері төгілген киелі орын. Тарихы сонау 1926 жылдан басталатын мәдениет ошағы ғасырға жуық ғұмырды артқа тастап, уақыт өткен сайын қадыр қасиетін арттырып келеді. Көркем өнерге құштар көрермен қашанда бұл сахнадағы әрбір қойылымды қалт жібермеуге тырысады. Театрдың мұншалықты сұранысқа ие болуы шығармашылық құрамның да мықтылығынан екені сөзсіз. Мұнда еңбек ететін әр маман өз саласының хас шебері. Олар осы өнер ұжымының құрамына кіру үшін қиын жолдардан, өткір сындардан өтеді. Сондықтан да қасиетті қара шаңырақтың сахнасында өнер көрсету екінің біріне бұйыра бермейтін бақыт. Енді өнер академиясынан түскен әрбір студент үлкен театрда істегісі келеді. Соның бірі Мұхтар Әуезов театры. Мен бірінші курсқа түскеннен бастап армандадым, қиялдадым, күнде прям алладан тілейтінмін. Осы театрда істесем екен деп. Төртінші курс бітіргеннен кейін театрға ешқандай кастинг болған жоқ. Күттім, кастингті күттім. Енді театрға екінің бірі алдына бермейді. Үлкен сынақтан, үлкен турдан өту керек. Содан кейін бір жарым жылдан кейін, академияны бітіргеннен кейін, осында сынақ, яғни кастинг болады дегенді естіп, өзімнің бағымды сынауға келдім. Әрине сынақтан міндетті түрде дайындықпен келу керек. Ол поэзия, проза, би, ән, өзіңді жан-жақты көрсете білуің керек. Сен бұл театрға лайықтысың ба, лайықты емессің бе, сол сәтте шешіледі. Енді Алланың қолдауымен театрға бағым жанып өттім. Иә, бабы келіскеннің бағы жанады. Театр тарланы Асанәлі Әшімов пен Есмұхан Обаевтан дәріс алған Әйгерімнің қатаң іріктеуден өтуі заңды. Оның қара шаңырақта еңбек етіп жүргеніне бір жылдан асты. Осы орайда әртіс ретінде театр табалдырығынан алғаш аттаған күнім ешқашан есімнен кетпейді, дейді Әйгерім. Иә, ол сәтті мен ешқашан ұмыта алмаймын. Конкурстан шықтым, шықтымда далада күтіп тұрдым. Енді барымды бастысы көрсету болды. Маңыздысы театрға кіруде болған жоқ, шынымды айтсам. Ішімде барма көрсету. Егер де лайық болсам өтем, лайық болмасам, әйгерім ренжіме, сен орның басқа жақта, деп ойладым. Сон коридорда тұрдым, бір кезде жалғасаға директордың орынбасары келіп, әйгерім, документтеріңді барып өткізе ғой, саған 513-ші гримерканы береміз деген кезде түсінбей қалып, көзімнен жас кеткен. Жас кетті. Қатты сасып қалды, мен ойламадым, мен алады деп театрға. Жылау жердім, сосын ол кісі түсінді. Ақырындап келіп айтты, сен театрға өттің, құттықтаймыз деп, барып документіңді өткізе ғой деп. Содан кейін барып өз-өзіме сеніп, келіп, қатты қуанғам.
бірінші болып мамама хабарластым. Жас актриса бір жыл ішінде бірнеше спектакльде төбе көрсетті. Алғаш рет оған Атилла мен Аэци тарихи шығармасындағы Рим империясының ханшайымы Ганоридің рөлі бұйырды. Менің ұстазым Исмухан Убаев ағайымыз айтады. Актер болмаңдар, ең бірінші адам болыңдар дейді. Ал жақсы адамнан ғана жақсы әртіс шығады дейді. Сондықтан да бізге ұстазымыз адамгершілікті, қарапайым болуды, менменсіп кетпеуді бірінші сондай фундамент дейміз, соны құйып, оның үстіне ғана біздің өнерімізді жалпы қалай өзіміз көрсету керек сол жағын үйреткен болатын. Актердің қалыптасуы мен дамуы сол мамандыққа келіп, тәлім алудан басталатыны анық. Алғашқы курстағы етюдтер, ән мен би, әріптестермен топтық жұмыс секілді элементтер болашақ суреткердің бойындағы қарым-қабілеттің қалыптастырушысы. Осындай мектепті кеше ғана тәмамдаған Әділет те Әйгерім секілді аталмыш театрдың жас әртісі. Ол да жүздің арасынан суырылып шыққандардың бірі. Әзірге иә, жас актер болғаннан кейін өзінің этаптары бар. Біз жас буын болып келеміз. Біз әзірге биде жатталуымыз керек. Қаншама спектакльдер бар, қылыш сайыстарымыз бар. Өз-өзімізбен әлі текстке бір ауыз текст берсе, мынау үлкен сахнада кәдімгідей дірілдеп кішкене қобалжыта қалатындар бар. Сондықтан әзірге біз өзімізбен әлі шынығуымыз керек. Осы театрда істеп жүрген өзіне осы театрға кіріп, қаншама рөлдерді ойнап, мықты-мықты әртістері бар. Қарапайым міне гримнің өзі, таңертең кеп биге келген өзі бір үлкен бақыт мен үшін. Өнерге әркімнің ақ бар таласы, біреу ерте, біреу кеш келіп жатады. Әділет пен Әйгерім театр табалдырығын оқуын бітірген соң аттаса, актриса Жанель Мақажанова сол табалдырықта өскен маман. Енді менің ата-аналарымыз өнер адамдары болғаннан кейін, мен сондай өнерлі отбасында туып өстім. Бір жарым жасымнан мені сахнаға алып шығады екен. Себебі мамамда, әкемде театрда жұмыс істеді. Сөйтіп, үш жасымнан бір эпизодқа алды. Ол кезде мен періштенің рөлін ойнайтынмын. Сөйтіп, бес жасымнан, сосын жеті жасымнан главный рөлдің бірін алдым. Қаралы сұлу деген пьесада. Мұқаш деген ұлдың рөлі. Үнемі 15 жасыма дейін шашым қысқа, ол баланы күнде алып тастайтын. Сол маған бір білесіздер ме, комплекс болады ғой, сондай болады. Сөйтіп, өсе келе 15 жасымнан бастап киноға түстім. Енді оқу бітіргеннен кейін осы актер мамандығына түсейін деген ойға келдім. Жүрек қалауы болмаса, екінің бірін киелі сахна қабылдай бермейді. Бұл мамандық бойда тұнып тұрған талант пен қажырлы еңбекті талап етеді. Ал бала кезден көз жанарыңа жатталып, тұла бойыңа сіңіп қалған қасиетті өнерден алшақтау айтуға ғана оңай дүние. Тек маңдай терің мен ізденісіңді тоқтатпасаң, сахнаның биігі де, экранның үлкені де сенікі болмақ. Енді біріншіден, мысалы киноға түссеңіз, дипломның қажеті жоқ. Ал театрға кірем десеңіз, да, диплом міндетті түрде керек, оқу керек. Және де еңбек, талпыныс, бойымызда шамалы, талантыңыз болса, соны еңбекпен әрі қарай дамыту керек деп ойлаймын. Қандай сала болмасын, әр біреуінде бір қиыншылығы бар, өзінің оңайшылығы, қуанышы. Бұл жерде маған енді қиындық тудыратын осы рөл шығару. Ертең бетіне баспаса екен, бір жақсы туынды шықса екен деген талпыныс. Әйтпесе бәрі де өте жақсы. Ең бастысы сол жаңағы спектакльді ойнап боласың. Сөйтіп поклонға шыққанда көрерменнің бір ықыласына бөлену, ол мен үшін өте үлкен бақыт. Осы бір бірер сәттік қошемет актерлерді жігерлендіріп, талабын шыңдайды. Жүрегі өнер деп соққан әртістер қауымына халықтың ықыласынан асқан бақытта жоқ. Сахнадағы қасқағым сәтте өте шығатын 2-3 сағаттық қойылым актерлер үшін бүтіндей ғұмыр. Ізденет, өзін ұмытып кейіпкер болып жылайды. Күлет, жаны бөшет, мұздап ерейді, құлдилап барып қайта көтеріледі. Жүрегін де, жүйкесін де саф өнер жолында құрбан етеді. Бұл мамандыққа деген махаббат,
кәсіпке деген адалдық, жасандылықпен бағындыра алмайтын құбылыс. Оған ие болғысы келетіндер де, еліктейтіндер де аз емес. Білмеймін, енді маған көп жазып жатады. Спектакльге келіп, сізде әртіс болғым керек, қандай күшті сахнада жүру деген сияқты. Осы бір сахнаның, білмеймін, киесі ме екен әрбір қазақ қызын, қазақ ер азаматын рухтандыратын. Осылай біз сияқты театрда жұмыс істесек деген ой содан туындайтын сияқты. Себебі мен театрда жұмыс істемегенде Салтанат жаңағы Бақаева құрбыма спектакльге келем. Залда отырып, жаңағы қанаттанып отырамын. Шіркін-ай, мен де осылай сахнада жүрсем екен деген сондай бір арман болды. Жанелдің арманы оның күнделікті өміріне айналды. Құрбысымен бірге әкем театрдың киелі сахнасында әр түрлі кейіпкерлерді кескіндеп жүр. Біз Жанелдің театрға қалай келгенімен таныс болдық. Ал актриса Салтанат Бақаева ше қандай сезімді бастан кешірді? Мен осы театрға келгенде ең біріншіден үлкен кісілердің қалай сөйлеген батасын алғым келді. Мен енді басында келгенде маған олардың бәрі бір үлкен жұлдыздай көрінді. Әлі де солай дегенмен ол сәтте басында енді түсінесіз ғой, мен жаңа ғана бітірген студент, сондай кісілермен жұмыс істегенімде ол енді өте мені қуантты. Сол кісілердің көңілінен шығып, жалпы өзімді барынша көрсетуге тырыстым. Қандай рөл бермесін, кішкентай үлкен бір үлкен сахнада болсын, немесе үлкен спектакльдің кішкентай рөлін болсын, мен әрқашан оны ерекше етіп көрсеткім келді. Салтанат жаста болса, бүгінде Мұхтар Әуезов театрының белді актрисаларының бірі. Бұл мамандыққа жүрек қалауымен келген. Таңдауына өкініш білдірмейтін ол, өнерде жолы болып, бағы жанған бақытты жандардың бірі. Енді айтады ғой, егер сен бақытты адам болсаң, жұмыс, өмір бақи жұмысыңды жақсы көрсең, сен бақыттысың, өйткені сен өзің жұмысыңнан ләззат аласың. Сол мен сол бақытты жандардың қатарынамын. Театр актері деген ол ең біріншіден ол өте терең ойлайтын және қоғамнан алдаш жетін, өйткені мысалы біз әртүрлі рөлдерді сомдаймыз шын мәнінде. Кейде докторды да ойлайсың, музыкантты да сомдайсың дегендей. Сондықтан әр маманнан хабардар болуың керексің. Актер адамы ол кәдімгі көшбасшы, алыста жүретін адамдар. Егер сенің ішкі жан дүние бір түйсігің, бір актерлыққа деген бір шеберлігің болмаса, ол қанша жерден сен оны үйрет, бәрібір өтірігі көрініп тұрады және үлкен сахнаға болмайды. Иә, сахнада жасандылыққа жол жоқ, өйткені көрерменнің талғамы жоғары. Әрине, бұл ретте келушілердің санын нақты есептеп ешкім санақ жүргізбеген. Бірақ осыдан 10 жыл бұрынғымен салыстырғанда көрермен талғамының өскені байқалады. Өркениет қанша дамыса да театрдың орны бөлек. Содан болар, өнер жолын таңдаған жастардың саны артып келеді. Мен де жас болам. Мен де дуал ауылардың азаматтарының астыбегі, Ерлан Барасқасына састарып қосып береді. Солардың астына еліндер салып, аларымызды шағымын деп айтып өтіп. Ел елді жан-жағымызды анық қарап бастап қой, театрды мұнан деген болып жасады мұнан деген деп. Сондықтан қиындық барама бірік, ол деген жер өтіп өтіп. Бүгінде Әуезов театрында 100-ге жуық актер қызмет етеді. Бірі оқуды кеше бітірген жас маман болса, енді бірі сахна тарланына айналған суреткер. Мұнда аға буын жастарға бар білгенін үйретіп, демеп жүруді дәстүрге айналдырған. Өйткені ұрпақтар сабақтастығы қазақ өнерінің болашағы. Енді дәл сондай бір сара жол мынандай орнын деп айтатындай жасқалысы жеткізген жоқ. Мұны айтатын алдымызда алғанымызда, бірақ тағы нәрсе белгілі ол еңбек ету керек. Еңбек ету керек. Және өнер академиясына сол жол таңдағанын бастап, мен ойымша кез келген адам өзінің бір нақты шешімі өзінің алдығы мақсат болады. Біреу киноға барғысы келеді, біреу әнші болғысы келеді, біреу театрда да киноға да екі жақта жұмыс істегісі келеді. Сондықтан әркім өзіне не керегін нақты білу керек секілді. Сонда ғана бір шынайы результат жемісі болады деп ойлаймын. Театрға келсе де, қай салаға барса да нақты бір мақсат керек және сол мақсат жолында аянбай еңбек ету керек шығар. Еркебұлан Дайыров бүгінде Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері. Театр сахнасына терісінген маман. Ал кино әлемінде қазақ тарихындағы қаншама кесек кейіпкерлерді сомдаған актер. Бұл кәсіпті нәсіп еткен жандар ең алдымен жауапкершілікті сезіне алуы керек дейді ол. Және өзі де осы ұстаныммен өмір сүреді.
театр актері болу үшін ең бірінші қасиеттен бөлек білім болу керек. Театр әртісі мамандығын бітіру керек. Одан кейін бағана қасиетті айтатын болса, ең бірінші актер болу үшін таза болу керек. Жан дүниесі таза болу керек. Актер мамандығын оқығаннан кейін осы театрға келіп жатады бізге. Бізге келіп көркемдік кеңеске, бүкілі біздің көркемдік кеңесте 15 жылға жуық үлкен аға буын апаларымызбен Асанәлі әшім бастаған топ көркемдік кеңесте отырады. Сол кісілер қабылдайды, саралайды, олар академияға емтихан тапсырып оқуға түскен сияқты бізге де емтихан тапсырып кәдімгідей қабылданады. Театрға қабылданғаннан кейін өзіңді көрсетіп дәлелдеуге тиіссің. Әйтпесе, сен тұр мен атайын дейтін небір майталмандардың өнеріне таңданып қана жүре беруге мәжбүр боласың. Рөлді алу үшін болатын күрес, сахнаға шығу үшін болатын үлкен бәсеке бар. Ал соған төтеп берсең ғана театрда тұрақтайтын мүмкіндікке ие боласың. Шын мықтыға тұсау жоқ демекші, жігеріңді жасытпай, жаңа белестерге өтуге ниеттенген болсаң, маңдайыңнан сипап, арқаңнан қағатын ұжымың бар. Жолда ол театрға қабылдан. Ол мемлекеттік театрда, академиялық театрда қызметкер принцип болды. Бұдан кейін бізде қолдау жақсы қызмет атқарса, дарын сыйлығын алады, серпер сыйлығын алады. Одан ары қарай жасы келе еңбек сіңірген алады. Мұхтар Әуезов атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық қазақ драма театры кез келген сахнагер ғұмырының асқарлы шыңы іспеттес. Қазақ өнерінің қара шаңырағы талай-талай тұлғалардың тер төгіп, тыныс алған киелі орны. Оған жету, сол ортаның мүшесіне айналу тек өзіңнің еткен еңбегің мен үздіксіз ізденістеріңнің еншісінде. Маман ретінде қалыптасудың алғашқы кезеңі көпшілік үшін студенттік шақтан басталатыны анық. Үлкен ортада қызмет бабында өзіңді ұстауың аталмыш кезеңдегі ізденушілік пен еңбек қорлығыңа байланысты болса керек. Студенттер қауымы әрдайым өз уақытын тиімді пайдаланғаны абзал. Осы мақсатта әрбір оқу орнында неше түрлі клубтар мен үйірмелер қарастырылған. Олардың қатарында өнерге бет бұрған жастардың басын қосқан театрлар да бар. Еліміз бойынша университеттердің құрамында 30-ға тарта театр труппалары бар. Солардың бірі де бірегейі Нұрсұлтан қаласындағы Лев Гумилев атындағы Евразия ұлттық университетінің Шаңырақ театры. Шаңырақ театры ең алғаш 2009 жылы осы Евразия ұлттық университетінде филология факультетінің ішінде кішігірім ұйым болып ашылған. Одан кейін 2011 жылы үлкен университеттік дәрежеге шығып, Шаңырақ деген ат қойылып, үлкен театр ұйым болып құрылған. Қазірде ол уақыттан бері осы кезге дейін 8 жылдай уақыт өтті. Ол арада талай буындар ауысты, талай жастар, талантты жастар келіп, өз өнерін көрсетіп, барша университетке, барша Астана қаласына өздерінің өнерлерін көрсетіп кетті. Бір туп алмағашы, тіл табысқандар, Сәкен Жүнісовтің Жаралы гүлдер қойылымы, Жеңгетай қойылымдары бар. Қазіргі уақытта театр құрамында 70-ке жоқ студент бар. Олардың барлығы мүшелікке кастинг арқылы іріктеледі. Бір қызығы, университетте арнайы актерлік немесе режиссерлік бағытта оқытатын оқу бағдарламасы жоқ. Студенттер түрлі мамандықтарда оқиды. Бірі архитектор құрылысшы болу үшін білім алып жүрсе, екіншісі болашақ физик. Жас актерлердің басым көпшілігі журналистика мен филология факультеттерінің студенттері. Бала кезден осы театрға құмар болдық, өнерді жақсы көрдік. Осы сахнаға шықсақ екен деген арманымыз болды. Соның жетегімен осы енді біздің театрды алып қарайтын болсақ, көбісі жаңағы ата-анасының кішкене қарсылығыменен және де белгілі бір себептерге байланысты өнер жолын таңдай алмай қалғандар көбі осы ЕНУ-ға түскеннен кейін, Еуразиялық университетіне түскеннен кейін осы Шаңырақ театрын іздеп келіп бердім. Менің де сондай бір себебім болды. Өнерге бара алмағандықтан осы театрды іздеп, осы театрды ойнасам екен деген арманым болды. Иә, бәрі үлкен сахнаны армандап келген жалындаған жастар. Мөлдіреген көздерінен ортақ іске деген махаббатты аңғармау мүмкін емес. Одан бөлек, өнерге ғашық жандардың татулығы мен ұйымшылдығын да байқағандай болдық. Кімнің қаны? Кімнің шені? Отан үшін.
ел үшін. Мен осы Шаңырақ театрының мүшесі болғаныма биыл 2-ші жыл. Алыста, отбасымнан алыста жүргенде, маған қамқорлық көрсетіп, ерекше ықыласпен өздеріне тартып, отбасымдай болып кеткен орта деп айтсам, қателеспеймін. Қазақылықтың нышаны сақталған бұл ортада менің студенттік шағым өтіп жатқанына қатты қуаныштымын. Ерлері қыздарынан бір саты жоғары тұрып, өздерінің қамқорлықтарын көрсетіп, бір-біріне ағалы әпкедей, әнілі сіңілдей қарайды. Осы отбасының мүшесі болғаныма мен қатты қуаныштымын. Өзім негізінен қазақ тілі мен әдебиеті мамандығында оқимын. Сондықтан да бұл ортаны қазақылықтың қаймағы сақталған орта болғандықтан осы жерде жүрмін деп ойлаймын. Шаңырақ театрының репертуарында 10-нан аса қойылым сахналанған. Олардың қатарында жас режиссер Ерболат Елеместің де төл туындылары бар. Театр әр оқу жылының басында Абай Құнанбаевтың өлеңдері мен әндерінен құралған желсіз түнде жарығай музыкалық композициясын қоюды дәстүрге айналдырған. Бұл мюзикл Шаңырақтың төл құжатына айналған. Аталмыш театрға жаңадан келген әрбір өнерпаздың қатысуы тиіс қойылым да осы. Сонымен қатар театр комедия, психологиялық драма жанрындағы пьесаларды да сахналайды. Енді шығармаларды таңдаған кезде мен осы театрға келем, ол шығарма, кез келген шығарма сахнаға шығару үшін ол жақсы мықты шығарма болу керек. Сондықтан да шығарманы таңдаған кезде жетірет өлшеп бірлет кестейді, сол сияқты әбден саралап, біздің театрға, біздің мына сахнаға қойып жатқанымыз ол ыңғайлы ма, қолайлы ма, соған қарай таңдаймыз. Шаңырақ театрына университет басшылығы қолдау көрсетеді. Декорациялар, костюмдер, техникалық құрылғылар ректорат тарапынан дайындалады. Алайда Ерболат әлі де керек жарақтар бар екенін жасырмады. Аса қымбат заманауи техникаға қол жеткізу мүмкін болмай тұрғанына қынжылады. Олар болғанда театр жаңа бір деңгейге көтерілер еді деген ойды да алға тартады. Сонымен қатар Шаңырақ өзі секілді басқа да студенттік театрлармен тығыз қарым-қатынас орнатқан. Біз үшін үлкен мереке, үлкен қуанышты жағдай болды. Біздің театрымыздың тарихында алғаш рет Үміт республикалық театрлар фестивалін өткіздік. Әрине, республикамыздың әр жағында жатқан университеттегі біз секілді студенттік театрлар бар. Солардың барлығын басын қосып, осы Нұр-Сұлтан қаласында үлкен шараға өткіздік. Жүлделі бірінші, екінші, үшінші орындарға ақшалай сыйлықтар беріп, барша театрларды қарсы алып, керемет сайыс, бір жағынан керемет үлкен мереке шара өткіздік. Мұнда 10-нан астам театр қатысты, әр қайсы әр түрлі қойылымдар алып келді. Біздің қазылар алқасында да осы Нұр-Сұлтан қаласындағы Қуанышбаев театрының актерлері, режиссерлар келіп, өз бағасын беріп, шын мықтыны анықтаған болатын. Бұған біздің бұл жаңа шараны ұйымдастыруға өзіміздің университетіміз барынша қолдау көрсетті. Бұдан бөлек, театр осы жылы тағы да бір үлкен жетістікке жетті. Жастар жылын қорытындылау мақсатында Нұр-Сұлтан қаласында Елорда жастары 2019 байқауы өткен болатын. Аталмыш жобада Шаңырақ үздік жастар театры номинациясының иегері болды. Қазіргі таңда қалалық, республикалық, халықаралық байқауларға қатысып жүрміз. Олардың ішінде атап айтатын болсақ, былтыр ғана Әзербайжан Баку қаласында өткен халықаралық театрлар арасында бірінші орынды елендік. Одан алдыңғы жылы Сочи қаласында өткен театрлар арасындағы байқауда бас жүлдені иегендік. Ол жерде үздік ер адам, үздік әйел адам бейнесін барлығын біздің театрдың қыз-жігіттері алған болатын. Шаңырақ ұжымының мақсаты биік, болашаққа жоспарлары да көп. Бастысы, біз жастардың бойынан тынымсыз ізденіс, ынта мен жігер және өнерге деген шексіз махаббатты көре алдық. Қалғаны уақыттың еншісінде.